Алдағы 2 жылда 7-20-25 бағдарламасы бойынша өңірімізде 1500 отбасыны арзан баспанамен қамту көзделуде. Сонда таяу арада 2 студенттер үйінің құрылысы басталмақ. Бұл туралы Нұр Отан партиясының облыстық филиалының кезекті отырысында айтылды. Жиналғандар алдымен Астана қаласында өткен Нұр Отан партиясы саяси кеңесінің кеңейтілген отырысында қойылған бірқатар міндеттерді талқылады. Алқалы жиында президент партияны жүйелі жаңғыртуды және 5 әлеуметтік бастаманың жүзеге асырылуына қоғамдық бақылауды күшейтуді тапсырған болатын. Алдағы уақытта Нұр Отан партиясы Солтүстік Қазақстан облыстық филиалының өкілдері өңірде 7-20-25 бағдарламасы аясында тұрғызылатын 5 көпқабатты тұрғын үйдің құрылысын өз назарларына алмақ. В рамках программы 7-20-25 бағдарламасы бойынша өңірімізде 1500 отбасына арзан баспанамен қамту көзделуде. Бұл табысы аз жанұялар үшін жағымды жаңалық болары сөзсіз. Жаңа жылдан бастап 31 мың солтүстік қазақстандықтың салық жүктемесі төмендетілді. Сондай-ақ таяу арада 2 студенттер үйінің құрылысы басталмақ. Елбасы тапсырмасына сәйкес кәсіпкерлер мен тұрғындарға несие беру жұмыстары одан әрі жалғасады. Қазіргі таңда 70 жобаны қаржыландыруға өтініш жолданды. Жиын барысында саяси ұйымның өзге даму бағыттары аясында атқарылатын жұмыстары да айқындалды. Алдағы уақытта ел бойынша 22 партиялық жоба іске қосылмақшы. Соның біразы жастарға бағытталған. Қазіргі таңда бізде жаңа 4 жоба іске қосылуда. Біріншісі ол Digital Nation. Бұл жастардың цифровой Қазақстан атты және де робототехника үйірмелерін қолдауға арналған бір жобаның бірі, және де екінші жобамыз ол сәтті қадам жобасы. Сәтті қадам жобасы бойынша біз жастармен жұмыс жасау, мектеп бітіріп жатқан жастармен толықтай жұмыс жасаймыз. Сондай-ақ отырысқа қатысушылар жастар кадрлық резерві партиялық жобасын сөз етті. Қазіргі таңда бұл бастаманың аясында солтүстік қазақстандықтар біліктілікті арттыру курстарына қатысып, жеке тұлғалық қасиеттерін дамытуда. Берік Қасен, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.